Достар, видео бастамай тұрып, достар, видео бастамай тұрып, достар, менің екінші арнама тіркеліп кетейік, достар. Денрон Ауылбай деген, достар, менің Денрон Ауылбай деген екінші арнамда, достар, сіздер өз көзіме көріп тұрғандай, ауылдағы өмірдің екінші сезонының екінші сезонын ашқан болатынмын. Ана превьюда тұр екінші сезон ауылдағы өмір, ха ха ха, анау мынау деп тұрған болатын. 27 минут бұрын салған болатын. Давайте кіріп ауылдағы өмір, достар, егер де ауылдағы өмір кім сағынды, кіріп ауылдағы өмірді көріп кетейік. Ауылдағы өмір, достар, енді шығатын болады, өте керемет, қызықты қызықты қылып шығаратын боламын. Сол себептен осы екінші арнама кіріп, тіркеліп кетейік, колокольчикті басып, лайктарыңызды басып кетейік. Достар, біз видеомызға кеттік. Ойбай, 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 мен қайдамын? Ойбай, ей, ей, мен қайдамын, достар? Ема, тоқта, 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 сабыр, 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 мен қайдамын? Так, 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 достар, прикиньте, мен қайдамын? Қандай жер мынау деген? Так, менің үйім қайда? Қандай жер, достар, мынау? Так, достар, қолымда камера тұр екен, амандасып қояйын. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен мен, Нубик Кз, және де, достар, менің жаңа каналым, ой, жаңа канал деппін ғой, менің Нубик Кз арнама қош келдіңіздер, достар, қош келдіңіздер, достар, менің Нубик Кз арнама. Егер де бірінші рет келіп жатсаңыздар, колокольчик пен лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. И және де қазір біз видеоны жалғастыра берейік. И, достар, мен түсінбей жатырмын мен қайда екенімді. Мен бір какой-то островтамын, прикиньте, достар, мен какой-то бір островта жүрмін. Так, түсу керек, так, ақырындап, ақырындап түсейік, иә. Е, білмеймін мен қай жақта екенімді, әйтеуір мен білмеймін, че за остров мынау, вообще дым да түсініп отқан жоқпын. Так, окей, сундукты біз қазір ашып көреміз. Так, так, маяк дейді. Маяк маған не үшін керек? Ну окей, ала салайықшы, может, керек болып қалатын шығар. Так, маяк дейді, маякты алдық. И так, не дейді? Так, факел қойып қояйық мында, кішкене освещение болсыншы. Не деді? Менің тапсырманымды, тапсырмамды орындамасаң, сен өлесің дейді. Мен өлемін дейді. Тут мынау че за прикол мынау? Жаңа оқиық. Сен өзің, бірінші, чит қолданба дейді. Вообще чит деген не екенін білмеймін. Екінші, сенде 2 күн уақыт. 2 күн уақыт менде бар, 2 күн уақыт. Так, окей, достар, тезірек шығу керек. Мә, не істеу керек маған? Выживать ету керек, достар. Прикиньте, 2 күн уақытым бар дейді маған. Ё-моё, 2 ақ күн. Мына че за жер? Тут ақырындап қарайық. Ема, құдай сақтасын, мына че за жер мынау деген? Қараңыздар, немене мынау? Қараңыздар, че за жер? Ема, сонда мында ма 2 күн өмірім бар ма сонда, уақытым бар ма? Су, қараңыз, су таза екен, е, су таза, су таза екен, е. Былай су қарасаң, былай таза су, е, кір емес, мен ауылдағы сияқты. Так, окей, ағаш қаза бергенде, выживаниямызды жалғастай бергенде, менде 2 күн уақытым бар деді. Окей, достар, енді 2 күн уақытымды тезіректеп, тезіректеп, тез, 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 жылдам өткізу керек. Білмеймін, че за тапсырма? 2 күн уақытым бар, сонда маған не істеу керек сонда? Білмеймін, достар, маған не істеу керек екенін. Әйтеуір 2 күн уақытым бар деймін. Қуат, ой, так, мен түсінбедім, достар. Ағаш дейді. Ой, блин. Окей, так, железный топор. О, достар, железный топор, прикиньте, железный топор бере ма маған? Ну окей, достар, железный топор, базар жоқ, базар жоқ, достар, базар жоқ екен адам деген. Давайте біз қазір мына жаққа былай, былай егіп қоятын боламыз мыналарды. И давайте мынау сындырып тастайық, бізге, может, семена түсетін шығар тағы да. Семена бізге көп керек, иә. 2 күн уақытым бар дейді, уже бір күн уақытым өтіп бара жатыр уже. Ё-моё, не істеймін мен қазір? Ё-моё, қалай өмір сүремін? Е, жынды ғой, 2 ақ күн уақыт бар. Сонда маған не істеу керек? Мен тапсырманы вообще түсінген де жоқпын, тапсырманы вообще дым түсінген жоқпын, тапсырманы. Так, окей, былай, былай егіп қоятын боламыз. Бізде уже білмеймін қанша уақыт кетіп жатыр видео, но окей. Ағашта тезірек сындыру керек. О, өсіп кеткен ма? Ема, достар, прикиньте, өсіп кетті. Давайте тезірек те, тезірек деп қазып алу керек, қазып алу керек. Бізде қазір ағаш нормально, достар, бізде ағаш қазір нормально. Ағашта қазір давайте қайтадан осы скрафт ете саламыз ағаштарды. Уже бізде түн батайын деп жатыр. Мынау да өседі жақында, тамақ та керек болады. Ё-моё, біз уже қазір шахтаға бару керек болады ғой. Ё-моё, шахтаға бару керек болады. Е, Майнкрафт, қараңдаршы, әдемі да. Бірақ бір жақсысы, қараңдаршы, қандай әдемі көрініс, қараңдаршы, просто градиент қой, қараңдаршы. Ана жақ розовый, мына жақ, қараңыздар, мына жақ көк көмек та, мына жақ розовый, қараңдаршы, әдемі көрінеді, әдемі. Егер де осы шейдермен ойнай бер десеңіздер, давайте комментарийға жазып кетейік. Егер де ойна десеңіздер, осы шейдермен ойнай беретін боламын. Так, тезірек мынау сындыру керек мынауды. Ё-моё, так, уже түн батып жатыр, ойлаңыздаршы, түн батып жатыр. Ё-моё, мен қазір түнде қалай өмір сүремін? Да, о, бір ағаш түсті екен. Давайте біз мына жан жаққа факел қойып қоямыз, факел қойып қоямыз. Мына жаққа қойып қояйық, мына жаққа. Так, мына жақтарға факел қою керек. Әйтпесе қазір зомбилар шығып, мә, біздің басымызды жеп тастаса, жестко жопа болайын деп тұр ғой бізге қазір конкретно. Все, осы қойып қойдық енді. Так, мына жақта бізде ағаштар өте аз ақ қалды, оларды тезірек сындыру керек. И және де, достар, сіздерге бір жаңалығым бар, достар, иә. Және сіздер видеоның басында көрдіңіздер, егер де көрмеген адамдар болса, менің, достар, жаңа канал ашқан болатынмын, иә. Ол бұрын да ашылған, бірақ видео түсірілмеген. Ол қандай канал десеңіздер, достар, қандай арна десеңіздер, ол мен, достар, ауылдағы өмір түсіретін арнам, иә, достар. Сол каналда мен ауылдағы өмір түсіремін. Достар, сіздер қуанып жатқан шығарсыздар. Ауылдағы өмір, достар, все, қайтадан басынан түсіріп жатырмын ауылдағы өмірді. Ауылдағы өмірді енді мен түсіріп бастайтын боламын, иә. Уже 60 қанша, 59-сериядан бастап түсіріп келе жатырмын. Екінші сезон ашылды. И ауылдағы өмір деген өте керемет серия, сіздер білесіздер. Алдыңғы қанша, 4-5 ай бұрын сол ауылдағы өмір бізде хит болатын. Осы Майнкрафт контент, Майнкрафт комьюнитиде хит болған осы ауылдағы өмір. Сол ауылдағы өмірде менде 30 мың, 40 мың, 60 мың, даже 100 мың просмотрға шейін барған ауылдағы өмір. Енді қазір де сондай просмотрға барады деген ойдамын. Енді сәттілік, енді сәттілік тілейік. Енді мен қазір, маған қазір керегі верстак жасайық. Давайте, көп сөйлемей қой, көп сөйлеп кеттік қой че то. Бізге қазір верстак жасау керек. Так, верстак жасаймыз. Және де біз қазір, так, опана, и бізге а, кирка бар екен ғой. Ё, тупить етіп кеттім ғой. Окей, кешірім сұраймын. Так, бізде кирка бар. Енді бізге қазір ағаш қазу керек, самый главный. Так, ағаш дептім ғой, ё-моё, қудым, достар, қудым. Бізге қазір тас қазу керек. Тезірек таң атқанша тас қазып алу керек. Так, осы зигзагпен кірейік, достар, иә, осы зигзагпен кірейік, өте керемет болады. Так, осы егіп қояйық қайтадан. И бізге қазір все, достар, лопата бізге керек те емес, иә, лопата бізге керек те емес. Біз қазір чисто шахтаны осы қазып, қазір өзімізге көп көп заттар қазып аламыз деген ойдамыз, иә. Так, көрейік. Так, мына жақта көрейік, бізде не бар екен. Так, мына жақта бізде, по моему, дым жоқ та, иә. Так, давайте тогда біз осы түзуінен қазып шығайық. Может, бізге қазір неше түрлі заттар түсуі мүмкін, білмеймін, не түседі екен. Әйтеуір бірдеңке, хотя бы железо немесе алмаз түссе екен, иә. Алмаз немесе железо, білмеймін, қандай зат түседі. Әйтеуір бір керемет зат түссе екен, қуанышты болып қалатындай. Так, ауда қаза берсек, біз қазір басқа жақтан шығамыз да, иә. Осы басқа, иә, бәсе, басқа жақтан шығады екенбіз. Бізге қазір енді, давайте былай қазайық. Білмеймін, қай жаққа қазатынымды мен қазір вообще түсінбей жатырмын. Осы мирдан шыққым келіп тұр, кәдімгідей қатты шыққым келіп тұр, өйткені мынау мирда қалғым келмейді. Білмеймін, танымайтын мирда не үшін қаламын, түсінбеймін. Ё-моё, просто дым да түсінбей жатырмын мен деген кәдімгідей. Так, бізде мында пока что тек қана тас қана шығып жатыр, иә. Уже бір стак тас болып кетті бізде, уже бір стак тас. О, көмір! Ебой, достар, көмір таптық, көмір таптық. Енді біз железо тапсақ, өте керемет болады. Бізде көмір таптық, иә. Типа ертеміз ғой біз железоны осы көмір арқылы. Енді тек қана бізге қазір железо тауып алу керек. Так, что за руда, осы түсінбедім. Так, көре салайық, что за руда екенін. Бізде қазір көмір қанша бізде? Білмеймін, көмір қанша екен, қазір көре салайық. Бізде қазір 16 көмір бар екен. Ну, пока что жақсы, иә. Мына білмеймін, что за руда екенін. Әйтеуір бірінші рет көрдім осы руданы, бірінші рет көріп тұрмын. Какой то бір сап сары руда екен өзі деген, өзі сап сары руда. Білмеймін, что за руда, маған ұнамайды че то түрі деген. Sulfur dust дейді. Че за фигня, че за монхо dust? Так, окей, астыға қаза береміз. Ё-моё, скучный болмай ма қаза берген? Железо табу керек бізде, міндетті түрде железо табу керек қазір. Так, железо тапсақ, ема, достар, просто өте керемет болады. Қазір алмаз тапсақ, вообще, достар, қазір алмаз тауып қалсақ, ё-моё, бақырайын деп тұрсың енді қуаныштан бар ғой. Қуаныштан бақырып, андай көтін жыртып, кәдімгідей керемет болайын деп тұр ғой, ё-моё. Қазір мен факел, мында факел қояйын. Енді біз қазір, ема, железо, алмаз тауып алсақ, андай заттар тауып алсақ, просто бар ғой, бақырайын деп тұрған сияқты болып тұрсың ғой, кәдімгі бақырайын деп тұрған адам сияқты. Вау, көмір таптық. Жоқ, көмір емес мынау. Че, что за руда, достар, қараңыздар. Білмеймін, что за руда екен, білмей. О, сундук, достар, прикиньте, сундук тауып алғансың ғой. Ё-моё, что за сундук? Достар, көрейік қазір. Так, ашып көрейік. Так, алмаз! Так, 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 тез алмаз алайық. Алмаз, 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 алмаз! Үстіге, үстіге мінейік, үстіге мінейік. Е, бой, достар, алмаз тауып алғансың ғой. Ема, алмаз! Е, бой, достар, алмаз! What, алмаз! What, алмаз! Алмаз, достар, алмаз! Е, бой, алмаз тауып алғансың ғой, прикиньте. Жестко байып тұрсың ғой, байып тұрмын ғой қазір, ё-моё, алмаз. Так, верстагымды давайте үй жаққа, үйдің ішіне қойып қояйық верстагымызды. Так, мында қойып қояйық. Енді біз қазір, достар, прикиньте, қазір біз біріншіден алмазный киркамен алмазный меч жасап алайық, иә. Жоқ, алмазный меч керек емес бізге, қазір алмазный топор жасау керек, иә, алмазный топор. Сосын барып бізге қазір керекті оян, оян, а, нагрудник керек бізге. Конечно, нагрудник керек бізге. Сосын барып поножи керек. Все, поножи жасадық, өте керемет. Енді бізге қазір не керек? Бізге қазір тамақ керек болып тұр ғой, ё-моё, тамақ. Так, картошка, кет, картошка. Ема, көз алдында өсті ғой, ойлаңыздаршы, көз алдында. Так, тезірек деп, тезірек не етейік енді? Тағы да піссе екен мыналар, тағы да піссе екен. Біз қазір давайте. Так, мен қазір мына жақта не жасайтын болғанмын? Пеш жасайтын боламын. Пеш жасап, и қазір пешті мында қойып қояйын, и қазір мен плавить ететін боламын. Так, мыналарды енді тезірек те плавить етеді деген ойдамын. Енді лайктарыңызды басып кетейік, иә. Енді осы видеоның жалғасы, достар, кім осы выживанияның жалғасы көргісі келеді, давайте комментарийға жазып кетейік, достар, комментарийға жазып кетейік. Кімге егер де осы островтағы видеоның жалғасын көргісі келеді, давайте комментарийға жазып кетейік, иә, комментарийға жазып кетейік, егер де қаласаңыздар. Бірақ, достар, мен мынау бұл жерде выживать еткім келмейді, өйткені мен өз ауылыма барғым келеді, иә, өз ауылыма барғым келеді. Өйткені білмеймін, неге мына жаққа қалғым келеді, түсінбеймін вообще. Егер сіздерге ұнап жатса, мен түсіремін, егер де ұнамаса, түсірмеймін, өйткені мен өзім де ұнамай тұр мына жақта, иә, өйткені біртүрлі. Оны сіздер бөтен. О, тамақ! Ебой, достар, тамақ, наконец-то. Бөтен біреу, бір танымайтын жерде сіздер болсаңыздар, конечно, уже тұрғыңыз келмейді, өйткені өз үйіңізге үйреніп қалдыңыз ғой сіздер, иә. Сол сияқты менде де сондай сияқты болып тұр. Енді қазір мен мында, вау, картошка жеймін, қараңыздар. Қандай тәттісін ай, тәттісін. Тағы да картошка бар ма мында? Өсе ме тағы да картошка, өсе ма? Ой, мында былай ала берсе болады екен ғой. Ой, тупить етіп тұрмын ғой мен. Как осыны жейін, сосын барып видеомызды аяқтай берейік. Енді өте керемет болады. Так, пісейін деп қалды. Давай, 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 давай. О, все, достар, қазір жеймін и видеоны аяқтай берейін. Так, уже таң атайын деп қалды уже. Енді, достар, мінекей, осындай видео болды. Осы видео сіздерге ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды басып, менің арнама тіркеліп кетейік да, достар, Нубик қыз арнама тіркеліп кетейік. Сіздермен болған мен, Нубик. Келесі кездескенше.